Профессор Углов туралы естідіңіз бе? Профессорға 100 жасқа дейін белсенді өмір сүруге қандай өмірлік ережелер көмектесті? Федор Григорьевич Углов ұсынған ережелердің ерекшеліктері қандай? Видеоны соңына дейін қараңыз және 100 жылға дейін өмір сүру үшін не істеу керектігін біліңіз. Видео басталмай тұрып, арнаға жазылып, осы видеоға лайк басып, видеоны таныстарыңызға, туыстарыңызға жіберіп қойыңыздар. Олар да пайдалы видеоны көріп жүрсін. Ұзақ өмір сүру мәселесі барлық адамды алаңдатады. Ұзақ өмір сүру үшін не істеу керек? Өзін қалай ұстау керек? Ұзақ өмір сүру үшін қандай диетаны ұстану керек? Бұл сұрақтарға жауаптарды медицина ғылымдарының докторы, профессор Федор Григорьевич Угловтың ұсыныстарынан алуға болады. Федор Григорьевич Углов 1904 жылы өмірге келген, 2008 жылы 21 ғасырда қайтыс болды. Ол белсенді өмір салтымен өмір сүрді, өлгенге дейін хирургиялық практикамен айналысты. Содан кейін медициналық университетте сабақ берді. 5 баласы, 9 немересі, 9 шөбересі бар. 1939-1940 жылдардағы Кеңес-Фин соғысының қатысушысы. Ұлы Отан соғысы кезінде Ленинградта орналасқан аурухананың хирургиялық бөлімінің меңгерушісі болды. Профессор ұзақ өмірінде белсенді хирургиялық практиканы жүргізді. Өз білімін студенттер мен аспиранттарға берді. Гиннес рекордтар кітабына операциялық үстелде 75 жыл жұмыс істеген ең қарт тәжірибеші хирург ретінде енгізілді. Соңғы операциясын өзінің 100 жылдық мерейтойы қарсаңында жасады. Адамға осындай ұзақ, белсенді өмір сүруге не мүмкіндік береді? Федор Григорьевич ұзақ өмір сүруге және қартайғанда ақыл-ойдан адаспауға ниетіңіз болса, ұстануға болатын ережелердің жүйесін әзірледі. Ұзақ өмір сүру үшін келесі ережелерді сақтауыңыз керек. Үнемі ақыл-оймен белсенді жұмыс жасау, физикалық белсенділік деңгейін арттыру, көбірек қозғалу, жаңа нәрселерді үйренуге тырысу, есте сақтау, денеңізді стресстермен күресуге, төтенше жағдайларға қарсы тұруға үйретіңіз. Алкоголь мен никотинді тұтынбау, темекі шегу және ішімдік ішу денені бітеп тастайды. Созылмалы интоксикацияның дамуына әкеледі. Аз-аздан жиі тамақтаныңыз. Күн тәртібін сақтау, толық түнгі ұйқы, белсенді жұмыс істеуге және демалысқа уақытты дұрыс бөлу. Профессордың өзі бұл ережелерді жас кезінен бастап ұстанды. Бұл оған белсенді ұзақ өмір сүруге мүмкіндік берді. Тамақтану бойынша профессордың ұсыныстары қандай? Адам тамақтан ағзаның жұмысына қажетті барлық заттарды алады. Тамақтану энергияға, суға, ақуызға, майға, көмірсуларға, дәрумендер мен минералдарға деген қажеттілікті қанағаттандыру керек. Тамақ зиян тигізбеуі және денені уламауы керек. Сондықтан доктор Угловтың ұсыныстары бойынша белгілі бір диетаны ұстану керек. Угловтың ұсыныстарын орындау қиын емес. Егер сізде 100 жыл өмір сүрем деген ниетіңіз болса, Угловтың диета ережелері: тек табиғи өнімдерді қолданыңыз, фастфуд пен өңделген тағамдардан бас тартыңыз, аштық сезімі жоғалған кезде тамақтануды тоқтатыңыз, күні бойы 1,5-2 литрге жуық су ішіңіз, қантты азайтыңыз. Бір күнде 150 граммнан аспайтын қара нан жеуге болады. Тамақты уақытында жеу. Тамақ арасындағы үзілістер 3 сағаттан аспасын. Тамақ жегеннен кейін ешқашанда жатуға болмайды. Көбірек қозғалыңыз. Кез келген жағдайда сабырлы болыңыз. Тұтынуға болатын өнімдер: барлық көкөністер мен жемістерді, майсыз еттерді, теңіз балықтарын, сүт өнімдерін, жұмыртқаны, кептірілген жемістерді, табиғи кофені, газдалмаған суды тұтынуға болады. Дәрігердің ережелерін сақтай отырып, дене салмағын, ақыл-ойды ұзақ уақыт сақтауға болады. Профессор осы ұсынылған өмір салтының артықшылықтары мен тамақтану принциптері туралы өзінің ұзақ, адамдарға пайдалы өмірінде дәлелдеді. Достар, осы видео пайдалы болса, арнаға міндетті түрде жазылыңыз. Осы видеоға лайк басып кетіңіз және комментарияға Углов айтқан ережелермен келісесіз бе, соны да жаза кетіңіз.